Мен Қондыбай Абдулғафур Абзалұлы, 1-ші А сынып оқушысы. Алтын сақа ертексі. Баяғы өткен заманда бір бай болыпты. Ол бір перзентке зар болыпты. Алладан жалынып, жалбарынып, бір перзентті болыпты. Бір күні бай жылқыларын бағып жүріп, бір өзеннен өткізе алмай жатады. Өзенге қарасам, бір балық жатыр екен. Балықта ұстап көрсе өліп қалыпты. Біраздан соң балық мыстан кемпірге айналады. Мыстан кемпір қолын ұстап алып жібермей қояды. Бай айтады: "Ең мықты жылқымды берейін, жіберші" дейді. Мыстан кемпір жоқ дейді. "Мына бәрі жылқымды берейін, жіберші" дейді. Жоқ деді. "Енді немді берейін" деді. Мыстан кемпір айтты: "Жалғыз ұлыңды бер" деді. "Жарайды" деді. Мыстан кемпір: "Қашан бересің" деді баланды. Бай айтты: "Ертең көшемін. Сол кезде баламның ең ұнайтын алтын сақасын жұртқа тастап кетемін. Сен соның жанында отыр" деді. Ертесінде көшеді. Бала асық ойнайын десе, алтын сақасы жоқ екен. "Әке, алтын сақам қайда" деді. Әкесі: "Кеше көшіп бара жатқан кезде ұмытып кетіппін, барып алып келе ғой" деді. "Қай жылқыға мінейін" деді. "Жылқышыдан сұра" деді. Жылқышыдан сұрасам, жүгеніңді сылдырлат. Қай ат саған қараса, соған мін" деді. Жүгенін сылдырлатса, бір қотыр ат қалады. Аттың үстіне жүгенін қойса, жүгенін ілсе, қотыры кетеді. Мінсе, тұлпар болады. Көзін жұмып ашқанса, жұртқа жетеді. Алтын сақасын қарасам, ағаштың түбінде жатыр екен. Жанында кемпір отыр екен. Жанына келіп: "Шеше, анау алтын сақаны алып беріп жіберші" деді. Мыстан кемпір: "Отырсам тұра алмаймын, тұрсам отыра алмаймын. Өзің ала ғой" деді. "Мінсем түсе алмаймын, түссем отыра алмаймын" деді. Жылқы сосын алтын сақаның жанына отырды. Бала алтын сақаны алды да жылқының үстіне мінді. Жылқы тоқтамай шапты. Мыстан кемпір болса, соның артынан қуалады. Жете алмағанын білген соң, бір тісін жұлып алып лақтырып жіберді. Тұлпардың бір аяғы ұшып кетеді. Тұлпар үш аяқпен шаба береді. Мыстан кемпір тағы бір тісін жұлып алып лақтырып жібереді. Тұлпардың тағы бір аяғы ұшып кетеді. Екі аяқпен шаба береді тұлпар. Бір кезде бір бәйтерекке келеді. Бала болса бәйтеректің үстіне мінеді. Мыстан кемпір келіп, бір тісін жұлып алып, бәйтеректің түбін қаза береді.
Bir кезде жанына түлкі келеді. Шеше, шаршаған шығарсыз, сіз демалып алыңыз. Мен қаза тұрайын деді. Түлкі қаза тұрса, Мыстан кемпір ұйықтаған кезде түлкі Мыстан кемпірдің қазған жерін көміп, тісті суға лақтырып жіберіп, өзі қасып кетті. Мыстан кемпір тұрса, тісі де жоқ, түлкі де жоқ. Ашуланып, тағы бірсін жұлып алып қаза береді. Bir кезде жанына бір түлкі келеді. Шеше, шаршаған шығарсыз. Мен қаза тұрайын, сіз демалып алыңыз деді. Мыстан кемпір жоқ деді. Сен кешегі түлкі шығарсың, әлгі деді. Түлкі ол байдың қызыл түлкісі, мен қырдың ақ түлкісімін деді. Мыстан кемпір оған сеніп қалып, ол ұйықтаған кезде түлкі тісті суға лақтырып жіберіп, Мыстан кемпірдің қазған жерін көміп, өзі қасып кетті. Мыстан кемпір тұрса, тісі де жоқ, түлкі де жоқ. Алдадың-ау деді да, тағы бірсін жұлып алып қазады. Bir кезде баланың төбесінен бір қарғал деді. Қарғалар өтеді. Ау, қарғалар, қанаты мен жорғалар, бес төбетіме хабар айтыңдаршы. Мыстан кемпір мені өлтірейін деп жатыр, деді. Қарғалар қар етіп ұшып кетті. Төбесінен үйректер өтті. Оларға да соны айтты. Олар да үндемей кетіп қалды. Bir кезде қарлығаш келді. Бәйтеректің жанына келіп қонды. Бала оған да соны ескертті. Бала бұрында қарлығаштың балапандарын кимей, оларды өсіріп ұшырып жіберді. Сол үшін де қарлығаш пен бала дос екен. Қарлығаш баланың айтқанын істеп, иттерге айтады. Бәйтеректің түбінде бір бала тұр. Мыстан кемпір соны бәйтеректің түбін қазып жатыр. Иттер оны ести салып жүгіреді. Бәйтеректің жанына келген кезде де бәйтерек құлайды. Иттер мыстан кемпірдің бұтын бұт қылып, жүнін жүн қылып талап тастайды. Бала болса иттердің үстіне кезектесіп, өз үйлеріне жетеді. Әке-шешесі аман сау келгенсін үлкен той жасайды. Мыстан кемпірдің бір қызы болады. Мыстан кемпірдің қызы шешесін өлгенін көріп, кім өлтіргенін білу үшін иттердің ізін көреді. Иттердің ізімен жүрсе, бір жылқыларға келеді.
бір кезде иттер ана жерде жүр екен. Иттер оған шапса, Мыстан кемпір сияқты емес екен. Мыстан кемпірден де мықты екен. Бала садақпен оқты лақтырып жіберген кезде, атып жіберген кезде, Мыстан кемпірдің қызының бір көзі түсіп қалады. Бала тағы бір оқты атып жіберген кезде, Мыстан кемпірдің қызы өледі. Сөйтіп, Мыстан кемпірден құтылады екен.